Кели эфирде уйкум келмеди, биз жалгастырабыз. Рамазан агамызга койгуңуз келген сурактарыңыз болса, экранда көрсөтүлгөн номерлерге хабарласып, кели эфирге кошуларыңызга болады. И албетте, биз сиздерди косамыз, кымбатты телекөрермен, бизге хабарласыңыздар, биз кели эфирдемиз. Хабар болмаса уйкум келмейди, ары жалгастырабыз. Рамазан ага, энди кеше әлеуметтік желіде парақшаңызды қарап отырып, Parakşama kadar biri de kesindir. Parakşanızga, ötken ömürünüzge, ötken yolunuzga, bär karayımız oğa. Sizler körünbeysindir, körünbeysin deysin, bärin körüp apsındar bol. Buna bir postunuzga toktap kaldım. Aldı men videosun körüp alayık şey. Aha, buraya. Kayfan sorulsa, aşkın ettin şengini, boz kaleden. Şokolay saktı. Енді көрермендерге де түсіндіріп өтейін, бұл пост былай жазылған. Мына маңқалар Абай атамыздың бойы бұлған әнін орындап сахнаға шығыпты. Жаңа Қазақстанның жұлдыздары, жауапты адамдар қайда әнді қорлаған үшін жауапқа тарту керек мұндайларды? Бұл тек осы постпен қалып қойған жоқ па деген бізде сауал туындайды. Ары қарай қорытындысы шықты ма, жауап келді ме? Жауап келді. Бізде мына енді Алматының мәдениетін басқарып отырған ғайни бауырымыз ертесі маған шықты. Сонымен бұл концерттің барысын айтты. Бұл сырттан жаңағы ұйымдастырып жатқан концертті ұйымдастырып жатқан продюсерлердің біздің тізімімізде жоқ болған бұл әнші дейді. Артынан қосып жіберді, кешірім сұраймыз. Бұдан кейін қайталанбайды деп кәдімгідей үлкен жауап берді. Сонда білген сау отыр ғой айтқан кезде, жеке продюсер. Енді көрдіңіз бе, біздер де Қазақстанда өзі шекара ашық қой. Біздің заманымызда сырттан келген болмаса үлкен правительствоның үлкен концерттердің барлығы сүзгіден өтетін. Оны арнай тыңдайтын. Ол қоғамға не пайда береді? Қандай идеологияға жұмыс істей алады бұл әндер деген сияқты, бүткіл концерттің бәрі сүзгіден өтетін. Шама келгенше ұйымдастырушылар арнайы осындай мәдениет басқармасы менен болмаса тікелей қазақ концерттің ұжымындағы үлкен комиссиямен тексеріліп өтетін. Сырттан келгені болсын, іштегі концерттің бәрі. Қазір ондай нәрсе жоқ қой. Қазір коммерциялық жолменен түнгі клубтарға да келе береді. Бүткіл сахнаны арендовать етіп ақшасын төлейді де қазір концерт қойып жүре береді. Ол қазір енді шынымен мына демократия дейміз де есік қаққан ашып қойғанбыз. Біздің кәдімгі Қазақстанның төрінде осындай бауырларымыздың болмаса мынау жаңағы айтылып жатқан қарындасымыз енді білмеймін ғой енді ән деген Абай дегенге Абайдың әндерін адам өзі былай кішкене ар жағын зерттеп бару керек ол абайлап айту керек қой дейсіз иә ол зерттеп ар жағы түңіліп үңіліп ар жағынан жөндеп Абайдың әнін айтпасаң ол Абайдың әнінің бәрі халықтың жадында құлағында келе жатыр ғасырда келе ғасырдың қойнауынан келе жатқан ән оның әрбір астарлы сөзінің мәніне мән беріп айтпасаң ол жаңағыдай мияулап тұрғаннан одан бір пайда жоқ қой иә ол ананы естіген бала ертең ән екен деп ойлайды ғой ана жаңағы айтысты енді продюсерлердің жауабынан көңіліміз толды ма? Бұл жерде енді бұларды енді кезінде сол концерттен кейін бір жаңағы басқарманың айтуы бойынша бұлар кәдімгідей бір көлемді штраф төлеген сияқты оны кейін кешірім сұрап жатыр енді болады ғой деп ең басты айтылды аға айтылуы тиіс иә енді көрген нәрсені айтпасақ болмайды ғой қалай енді соны айтқым келіп отыр да енді бұл сіз жазған пікірдің бұл біреу ғана жалпы ондай пікірлеріңіз өте көп иә осындай білмеймін деп қойып бәрін біліп алыпсыздар иә зерттейміз ғой енді осындайлармен осылай жастардың кесірінен сахна ластанып бара жатқан жоқ па осыған көзқарасыңызды нақты сахна деген үлкен киелі нәрсе бұл сахнада адам өседі егер шынымен де сахнаның тазалығын сақтаса өнер адам болғаннан кейін бұл үлкен халыққа тәрбие ғой халықтың алдына шығып сөйлеу үшін сен алдымен ар жағың бәрі таза болу керек білімді болуың керек халыққа ой тастауың керек халық сенің әрбір айтқан сөзіңе бізде баяғыда үлкен ұстаздарымыз айтатын әр айтқан сөзіңе дейді қасына шырақшы қойып сөйле дейді ертең сол сөзіңе жауап беруің керек сондықтан енді қазір мына заманда жастарға топырақ шаша беруге болмайды олардың да шығуға қақысы бар бірақ әр шыққан өнерпаз сахнаға шыққанда ойланып шығу керек халыққа не беремін нені айтамын одан не күтемін деген нәрсеге жауап беру керек
Рамазан аға, біз бұны сұрап отқан себебіміз, қазір жаңа толқын, жаңа буын, тіпті леп басқаша. Басқаша келді, ерекше бір толқынмен келді де, тіпті жылдам келді олар. TikTok'тан келді, Instagram'дан келді, жылдам келді де. Менің біздің сұрағымыз келіп отқан дүние, аға буын өкілдері өзіңіз бар, енді Нұрлан ағамыз бар, өзге де енді біздің қазақ сахнасының нағыз майталмандар, метрлар өздеріңіз ғой енді. Бір арнай бір жиын бола ма отқан кезде, анау баланы қалай айтып жатыр әнді, мына жерде анда топ шығыпты. Жоқ, оларды іздеп, оны іздеп барып, ақыл айтатындай қазір барсаң сені қабылдамайды. Бірақ осындай концерттердің алдында кейдерде, кейгіздерде мысалы өзіміздің бауырларымыздың әндің сөзін дұрыс айта алмай, әуінін бұзып, кейде бір ойдан бірдеме жалғап алып, клип түсіріп керек десең оған, солай жүрген бауырларымызға осылай отырған кезде біз айтып түсіндіреміз. Мысалы қапездің әнін біздің ана жігіттер алып, ортан беркі, шеп меркі, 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 қарқара, дегенменен деп соғып жүр екен бір күн. Мен айтамын, ол дегенменен емес, ол кегенменен, кеген деген жер атауы. Ол қапездің туған ауылы, анау Асқар Алатаудың етегі, Тияншанның әгі қан тәңірінің бауырында өмірге келген қазақ, қазақ үшін мектеп салған, қазақ жастарын оятқан, Стамбулда оқыған қазақ. 37-36 жылы айдалып, 39 жылы комиясы рухта, ухта дейтін қалаға апарып атылғанын, оның кейін кезде 88-89 жылдары ғылыми үлкен экспедицияда табылған үлкен дүниелерін санасына сіңіріп айтып, осылай түзеу саламыз. Кейде кейіннен тыңдасам, кәдімгідей әндердің көпшілігін түзеген жастар бар. Кейде бір әнді жасату үшін студияда отырады, түнде отырады, таңда жүреді, әйтеуір мен телефон ашық тұрады ғой. Мені сұрап жатады, аға ренжімеңізші, мынау әннің сөзі бар екен дейді. Өйткені әндердің біздің халық әніменен, халық композиторларының көптеген әндерінің түрлері бар және қосымша нұсқалары бар. Кезінде қазақ даласындағы сөз сотталған, ән сотталған, адам сотталған, жер аударылған уақыттарда әндердің қаншама дүниелері халықтық әнге айналып кетті. Ән өлмеу үшін халықтың әніне айналдырып жіберді. Болмаса сол заманнан келе жатқан алғашқы орындаушылардың ой өлегінен өткен, ой түйсігінен өткен, заманның үлкен ағым жолдарынан өтіп қаншама өзгеріске ұшыраған әндер болды. Соларға шамамыз келгенше жастарға, балаларға естейтін құлақ болса, сезетін құлақ болса, түзеу салып жіберуге атсалысып жатамыз. Көбінше мынау қазақ тілді сөз ұғатын, ұстаздың алдын көрген, сахнаның азды көп киесін білетін, әннің жүйесін білетін жастар ауыз сөзден кейде түзеп шықты. Жаңағы сіз айтып жатсыз ғой, тыңдамай қалады, тыңдамайды да деп жатсыз ғой. Солардың бір шапалағын беріп жіберіп тұрайын, мен тыңдатуға болмай ма? Мен армияда болғам деп тақ. Қазір ұрсаң бәлеге қаласың. Иә, ондай да бар. Негізі аға, осы жастарға байланысты бір сұрағым бар, бірақ енді арырақтан бастайын. Арырақ деген ана 19-шы ғасыр ма? Сіз 84-ші жылдан бері келінің бетін бетін ашып жүрсіз, иә? Беташардың королі дейді сізді. Менде лақап атым бар ма сонда? Ал енді король ретінде айтыңызшы. Ой, пұрмай, король дегеннен өз адам сөйлейін ме қалады? Жоқ, беташарды... Қазіргі беташарды шоуға айналдырды. Жоқ, мен ұнамайды ол. Пайдалап. Бұл қазіргі кезде мына бизнес қайландырып жіберді. Иә, сол. Соның күйін барып, өзі бір кейде ұялады. Бір қайнатасы әкеп жаңағы ақша салып жатса, кетіп бара жатқан жерін тоқтатып, екінші рет салғызып, енді байқұс жалғыз баласы үйленіп жатса несін аяйды ол? Сал, салды белдің алдында отырып алып, бір кәдімгі ана сауда саттық, бір сауда саттықтың базарына айналдырады да ана жерде. Ол беташар деген олай емес қой. Мысалы ауылға келін түсіп жатқанда ауылдың ақсақалдарын, батагөй мықты-мықты жаңағы жолы бар, жаңағы ел сыйлаған жаңа өздерін айтып отырғандай үлкен-үлкен адамдарды алып келіп, соның күйін ақынын алып келіп, жырауын алып келіп, ол кісілер арнайы дайындап, ата тегінен тартып, ана келін қайда түстің, сен қай жерде келдің, оның ар жағында қандай тектілік бар, осының бәрін айтып түсіндіріп, жаңағы сәлемін салғызып, халқыменен таныстырып, ортаға сіңіп кетуге жағдай жасайтын алғашқы табалдыр ол. Оны отырып алып, біреуден ақша жинап,
біреудің жаңағы салған ақшасын аз көріп, оны бір шоу айландырып жіберу, ол менімше болмайды. Енді мен де қазір бет ашып жүрмін, бірақ мен біреуге барып, сен осындай ақша салуың керек, осындай деп айтпаймын. Бірақ мынандай нәрсе кейінгі кезде. Білмеймін, бұл бұрын соңғы қандай болған. Қазір кезде табаққа таласып. Иә, иә, иә. Ол бар ғой. Өздері шақырады, бетін ашып болғаннан кейін табаққа таласады жаңағы ақшасын санайды көпшілігі. Соны көрген мен кейде айтам ғой, айналайындар, бұл енді Құдайдың берген ризығы ғой бұл. Мен біреуді зорлап тойына барып атқан жоқ. Болмаса мен ашам деп таласып жатқан жоқ. Сен осы ағаның жолын берсе екен, жастардың жолы ашық болса екен деп шақырып алып, сәлемін салғызып, барлығын жасатып, табаққа түскен ақшаға таласып ату ол қайда сыймайды ғой. Иә, беті ұят. Бір тиын түсе ме, екі тиын түсе ме, ол ашып атқан адамның өзінің жолына беріңдер, бұйыртсын соған. Ол тойдан қайтады ертеңгі күні деймін ғой енді. Кейде біздің бір бауырларымыз қоймайды. Табақты менің танитын үлкен ағаларымның, оны мен жұмыс істейтін бір үлкендерге жаңа қоңырау шалдырып, жоғары жақтан сұратады ғой. Құдай сақтасын, мен айтамын енді, ала қойыңдар, айналайын, жастар бақытына бере салайын. Мен соған күнім қарап қалған жоқ қой. Бірақ шақырып барып ашып берейін деп, мен кейде барымды ашып беремін. Ғалым, енді менің делебем қозып отыр, доғынан өзің тартасың ба, жаныңа қойыпсың? Жоқ, қазір. Әндіңді айқтай бір. Барлық көрермен Рамазан ағамыздың дауысын естейік, дауысын естейік деп редакторларымыздың мазасын алып жатыр. Толассыз хаттарда келіп жатыр. Енді неге отырмыз онда? Иә, не отырды? Домыраның құлағын келтіріп алайық та, оған дейін жарнамаға шығып келмейміз ба?